Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Қазақ тілі мен әдебиеті пәні сабағына қош келдіңдер. Сабақ тақырыбы Абайдың құлақтан кіріп бойды алар өлеңімен танысамыз. Сабағымыздың мақсаты тірек сөздер, жетекші сөздер, мәтін тақырыбы арқылы негізгі ойды анықтаймыз. Бүгін бізде тыңдалым. Абайдың құлақтан кіріп бойды алар өлеңімен танысып, тапсырмаларды орындаймыз. Абай өз өлеңдеріне ән жазған. Сол әндердің бірі осы құлақтан кіріп бойды алар. Оның мағынасы өте терең. Бұл өлеңде жақсы ән мен күй адамның көңілін елжіретіп, баурап алатындығын айтқан. Шынында адамның көңіл күйіне ән, күй әсер етеді. Қуантады, жылатады, жылытады, тебірентеді. Ребята, Абай написал песни на свои стихи. Одна из них «Құлақтан кіріп бойды алар». Его смысл очень глубокий. Сейчас послушайте это стихотворение. Алдымен сөздік жұмыс жасаймыз. Бойды алар. Овладеть всем существом. Это о музыке говорится. Күй. Вид музыкального произведения. Сүй. Люби. Көңілім ұғады, душа понимает. Жүрек, сердце. Тебіренту, расчувствование. Балалар, бүгінгі біздің сабағымыз музыка пәні сабағымен байланысады. Өлеңді тыңдап болғаннан кейін тірек сөздерді анықтаймыз. Тыңдаймыз. Құлақтан кіріп, бойды алар, жақсы әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға? Біреу түртсе, яқақса, бой тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ес көмірді тіргізер, өмір тонын кигізіп, жоқты бар ғып жүргізер. Есіткендей болады, құлағы ескі сыбырды. Ес қойға көңілім толады, тірілтіп өткен құрғырды. Ішіп терең бойлаймын, өткен күннің уларын, және шын деп ойлаймын, жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын, күн далдағыш қуларға, есім шығып қашпаймын, мен ішпеген у бар ма? Мінеки, балалар, өлеңді тыңдадыңдар. А теперь послушайте перевод этого стихотворения. Ласкают слух мелодия и слово, красивой песни даль влечет меня, и душу мне она тревожит снова. Коли любишь песню, то люби, как я. Жақсы балалар, ал енді өлеңді тыңдадыңдар. Қандай тірек сөздерді анықтадыңдар? Дәптерімізді ашып жазамыз, балалар. Жақсы. Ал енді
кәнеке тексеріп көрейік. Жақсы ән, әнді сүй, тәтті күй, жүрегім, көңіл, ой. Егер сендерде тағы да болса, онда керемет балалар. Барлықтарың жұмысты жақсы орындадыңдар. Келесі тапсырма. Біз бүгін айттық, бүгінгі сабағымыз музыкамен байланысты. 133 бетті ашамыз. 5-ші тапсырма. Мұнда Абайдың «Көзімнің қарасы» әнін менімен бірге айтайық. Споем, ребята, песню Абая «Көзімнің қарасы». Вы можете использовать эту ссылку и тоже применить. В YouTube можете спеть. Бастаймыз. «Көзімнің қарасы» әні мен сөзі Абай Құнанбайұлынікі. Көзімнің қарасы, көңілімнің тамасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Қазақтың данасы, жас үлкен ағасы, бар демес сендей бір адамның баласы, бар демес сендей бір адамның баласы. Долайын, жырлайын, ағызып өзім айын, айытуға келгенде, қалғама өз айын, айытуға келгенде, қалғама өз айын, айытуға келгенде, қалғама өз айын. Жүрегімнен Тамаша балалар, барлығың бірге жақсы айттыңдар деп ойлаймын. Барлығыңа кәнеке керемет деп біз баға қоямыз. Жарайсыңдар балалар. Сонымен сабағымызды қорытындылайық. Мына сұрақтарға жауап беріңдер. Абай туралы бүгін нені білдіңдер? Тағы не білгілерің келеді?
Қанша жаңа сөз үйрендіңдер? Сабағымыздың мақсатына жеттік пе? Керемет балалар, орындасаңдар, онда сендерге мынадай смайлик беремін. Ал енді үй тапсырмасын жазып алыңдар. 133 бет, 5 тапсырма, көзімнің қарасы әнін жаттаңдар. Ал мына сұрақтарға күнделік кезекте маған жауап қайтарасыңдар. Сабақ аяқталды, сау болыңдар балалар.